Коста-Рикада екі жолаушылар пойызы соғысып, 240-тан астам адам жарақат алды. Адам шығыны туралы ақпарат жоқ. Оқыс оқиға ел астанасы Сан-Хосе қаласының аумағында болған. Зардап шеккендер мен қираған пойызды жолдан алу үшін құтқарушылар бірнеше сағат бойы тынымсыз жұмыс істеген. Салдарынан темір жол желісі жабылып қалды. Алдын ала болжам бойынша апатқа пойыз құрамын бағыттаушы құрылғының істен шығуы себеп болған.